Геннадий Головкин мен Сауль Альварестің үшінші жекпе-жегі 17-ші қыркүйек күні өтеді. Бокс мамандарының басым бөлігі Канело жеңіс сезеді дейді. Оған не себеп? Қарағандық спорттың жерлестері не дейді? Кеншілер өңірінен Айман Сағатай біз білмеген спорттың сырларын ашады. Толығырақ келесі материалда. Қарағанды қаласы Майқұдық дәл осы аулада балалық шағын өткізген Геннадий Головкинді аға буын осы күнге дейін есінен шығармаған. Соның бірі Лидия Анисимова. Ол Гена мен оның сыңары Максимді туған күннен біледі. Ведьма пришла укол делать. Мен үнемі дәрі егуге келетінмін. Сонда олардың айтатына, мыстан кемпір келді бізді егуге деп айғайға басатын. Солай бір-бірінің артына тығылатын құлындарым бүгінде әлемді бағындыруда. Мен қартайсам, Генаның бірде-бір жекпе-жегін жібермей көріп келем. Келесіне де жангүйер болам. Ал мынау Генаның 11 жыл бойы білім алған алтын ұясы. Дәл осы жерде атақты боксшы жаңа белестерді бағындырып, алар асуларына қол жеткізген. Геннадий Головкин қалап тақырудан 20 метрге лақтырды. Оның рекорды осы уақытында тұр. Осы ортаңғы қатардың екінші партасында, мына жерде отырған бізде бірінші нұсқада бақылау жазатын біздің Геннадий Головкин оқушымыз. Негізгі мектепте оқыған кезінде Геннадий Головкин көп уақытын спортқа арнайтын. Әлемді өзіне қаратып, еліміздің көк туын желбіретіп ұлттық шапанды насихаттаған Геннадий Головкин мен Сауль Канело Альварестің үшінші кездесуінде кім жеңеді? Бұл сұраққа жауап іздеп көрген едік, алайда қарағандылықтардың ойы екіге бөлінді. Не, конечно, возраст, конечно, играет, но Гена опытный. Әрине, жас ерекшелігі маңызды, бірақ Генаның тәжірибесі мол. Сондықтан жылдар бойы жиналған тәжірибе басым түседі деген ойдамын. Енді мына жерде қазір енді 50-50 деп те айталам. Өйткені жаңағы айтып кеткенде жас ерекшелігі бар, және де тәжірибелі боксшылар бар. Әрине, біз осы Канело мен Геннадий Головкин трилогиясын обязательно әрине көреміз. Міндетті түрде біздің Геннадий Головкин жеңіске жетеді деген ойдамыз. Барлығымыз жанкүйеріміз. Алға Қазақстан. Дегенмен кәсіби бокста 44 рет жұдырықты үйістіріп, оның 42-сінде жеңіске жеткен. 37 жекпе-жекте қарсыласын нокаутқа түсірген Геннадий Головкиннің келесі тікетіресі де жеңіспен аяқталатынына жерлестері сенім артады. Айман Сағатай, Дмитрий Обыров, Атамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан.